Сәлем достар, бүгін үй жағдайында лагман дайындау жолын көрсететін болам. Осындай ол үшін бізге жұмсақ ет, картоп, жуа, тәтті бұрыш, сәбіз және томат қажет. Әр ингредиент өзіндік бір дәмін береді. Көріп отырғандарыңыздай бірінші еттен бастап тураймын, яғни өздеріңіз білетіндей бірінші етін жақсылап қуыруымыз керек. Етті шаршы етіп тураймын, яғни бұл жердегі барлық ингредиентті кубик қылып турайтын боламыз. Бірдей көлемде. Үстіп еттің барлығын турап аламын. Және менде бүгін лагманды неше түрлі жағдайда жасауға болады. Мен дүкеннің дайын кеспесін пайдаланайын деп тұрмын, яғни лагман. Жаңа турап дайындап алған етімді қызып тұрған майға салып, бөлек өзін қуырып аламын. Яғни бұл бізде подливкасы. Содан кейін қалған ингредиенттерімді турап дайындай беремін. Жаңа айтып өткендей, барлығын кубик тәріздес қылып тураймыз біркелкі. Яғни бір жағынан дәмі де ерекше, бір жағынан өзіндік әдемі болып шығады. Мен осы дайындап отқаным 3-4 адамға жететіндей. Көріп отырғандарыңыздай ет әбден қуырылды. Енді оның үстіне пиязымызды саламыз. Оны да бірнеше минут қуырып аламыз. Әрі қарай көкөністерімізді турап жалғастырамыз. Сәбізді де дәл солай шаршы кубик тәріздес қылып турап аламыз.
көріп отырғандарыңыздай пияз бен етті қуырып болғаннан кейін картоп яғни көріп отырғандарыңыздай лагманға суын дайындап қойдық. көкөністердің барлығын бір қуырып үстіне томат саламыз. Томат өзіндік қышқыл дәмін береді. Томатты көп қуыруға кеңес бермеймін, себебі өзінің дәмін жоғалтады. Сондықтан біз томат салып ары қарай суын шамалап құйып бұқтырып тастаймыз да енді лагман дайындауға кірісеміз. Яғни қайнап тұрған суға жаңа басында көрсеткендей граным өнімін пайдаландым. Өте тез піседі, 3-4 минутта. Яғни біздің қазір подливкамыз дайын болғанша тестімізді, лагманымызда дайын болып шығады. Міне көріп отырғандарыңыздай лагманымыз дайын. Мұздай суға шайып алам және осылай ұсынам. Ас болсын, дайындап көріңіздер.